Қарағандыда болған апаттан зардап шеккен азаматтардың жағдай қалай? Профессор Мақажанов атындағы көпбейінді ауруханадан әріптесім Асылбек Данияр тікелей эфирге қосылды. Асылбек, соңғы ақпараттармен бөліссеңіз. Асылбек, эфирдесіз. Жалпы бүгін ауруханаға осы апаттан зардап шеккен бас аяғы 24 адам жүгінген. Оның ішінде 18 адам әуебаста жүгінген екен. Оның ішіндегі бір азаматтың жағдайы жақсы болғандықтан үйде амбулаториялық ем қабылдауға жіберілген. Ал одан кейінгі сағаттарда апаттан кейін бірден үйіне кетіп қалған бір құтқарушымен 5 кенші ауруханаға жүгінген екен. Жалпы олардың жағдайлары тұрақты деп жатыр. Ал жалпы осы тәуліктің ішінде жеткізілген ауыр жарақатпен және ауыр жағдаймен келген екі адам бар екен. Оның бірі көмір қышқыл газынан уланған және біреуі түрлі жарақатпен келген екен. Қазір олардың жағдайын білу үшін осы аурухананың хирург дәрігері Жасұлан Хасеновтен сұрасақ. Жасұлан мырза, науқастардың жағдайына қысқаша тоқтала кетсеңіз. Енді Мақажанов атындағы ауруханасында екі ауыр науқас бар дедік. Жаңағы біреуі аралас жарақаттармен қазіргі жағдайда жансақтау бөлімшесінде жатыр. Екінші науқас жаңағы ауыр дәрежелі шақты газдармен улану диагнозымен түскен. Енді жағдайларына айтсақ, екеуінің де жағдайлары бір қалыпты. Жаңағы науқастардың өмірінде қауіпті жағдайда қауіпті беретін қиындық ештеме жоқ қазір. Жағдайлары бір қалыпты. Рахмет сұхбатыңызға. Ал жалпы одан бөлек емделіп жатқан 21 науқастың жағдайы тұрақты дейді денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі. Ләйлә, енді алдағы уақытта ақпарат болып жатса міндетті түрде бөлісеміз, сөз өзіңде. Я, Асылбек, рахмет. Ауруханадан қосылып науқастардың жағдайын баян еткен әріптесім Асылбек Данияр.